Армысыздар, құрметті қазақ елі, сіздерді өз арнамда көргеніме қуаныштымын. Кешегі Зеленский мен Трамптың арасындағы үлкен айқайдан кейін, яғни Зеленский Ақ үйді тастап шығып кеткен болатын. Міне осы оқиға бүкіл әлем елдерінің үлкен талқылауына түсіп жатыр. Яғни бірі Трампты қолдап жатса, бірі Зеленскийді қолдап жатыр. Енді бұл оқиға нені білдіреді? Бұл Еуропа, жалпы айтқанда Украинаның өзі Ресейге қарсы тұру керектігін көрсетті. Американың көмегінсіз. Себебі Америка айтты, біз енді бұндай көмекті беруді тоқтатамыз деді. Бұл оқиға Еуропа елдерінің төбешаштарын тік тұрғызды. Енді Еуропа мемлекеттері біріге бастады. Олардың барлығы дерлік Зеленскийді қолдап жатыр. Еуропа көшбасшылары, яғни әр мемлекеттің премьер-министрлері, президенттерінің не айтқанын тыңдап көріңіздер. Яғни Трамптың масқарасын шығарып айтып жатыр. Зеленскийді қолдап жатыр. Өз халқыңның амандығы үшін, еліңнің егемендігі үшін күресіп жатқан Ресейді агрессор деп Еуропа елдерінің көшбасшылары біріге бастады. Бұл оқиға бір сөзбен айтқанда Еуропаны біріктірді. Америкасыз Еуропа біріккелі жатыр. Мынаны қараңыздар. Осы кездесуден кейін Макрон болған оқиға туралы былай дейді: Ресей агрессор, ал Украина агрессияға ұшыраған халық. Менің ойымша, 3 жыл бұрын Украинаға көмек көрсету және Ресейге қарсы санкциялар енгізу туралы шешіміміз дұрыс болған. Біз бұл істі жалғастыруымыз керек. Біз о бастан күрес жүргізіп жатқандарға қашанда қолдау көрсетуіміз қажет деген болатын. Яғни бұл Франция президентінің мәлімдемесі. Одан қалыспай Польша премьер-министрі Дональд Тусктың өзі мәлімдеме жасап былай деді: Құрметті Владимир Зеленский, құрметті Украин достар, сіздер жалғыз емессіздер деді. Ал Молдова елі басшысы, яғни Молдованың президенті Майя Санду, Макрон сияқты Ресейді агрессор деп атап былай деді: Шындық қарапайым, Ресей Украинаға басып кірді. Ресей агрессор. Украина өз бостандығын және біздің бостандығымызды қорғайды. Біз Украинаны қолдаймыз деді. Олардың ішінде Еурокомиссия басшысы жасаған мәлімдеме бүкіл әлемге тарап жатыр. Еурокомиссия басшысы Урсула фон дер Ляйен украин тілінде былай деп мәлімдеме жасады: Сіз өз қадір қасиетіңізден Украин халқының батылдығын көрінеді. Мықты болыңыз, батыл болыңыз, қорықпаңыз. Сіз ешқашан жалғыз қалмайсыз, құрметті президент Зеленский. Біз әділ және тұрақты бейбітшілік үшін сізбен бірге жұмыс істеуді жалғастырамыз деді. Яғни Американың жасаған қойылымын масқара деп айыптап отыр. Еуропаның түкпірінде жатқан Испанияда қарап жатпады. Испанияның премьер-министрі Педро Санчес 3 тілде, соның ішінде украин тілінде мынадай мәлімдеме жазып қалдырды: Украина Испания сенімен бірге делінген. Көршілес орналасқан Балтық елдерінің көшбасшылары да Украина жағына шықты. Литва президенті Гитанас Науседа былай дейді: Украина, сен ешқашан жалғыз қалмайсың. Латвияда бұнан қалыспады. Яғни Балтық бойындағы елдердің көшбасшысы Латвия президенті Эдгарс Ринкевичс дипломатиядағы бұл саяси ойын екенін айтты. Ол былай дейді, Латвия президенті былай дейді: Украина ресейлік агрессияның құрбаны. Ол өз серіктестерінің қолдауымен күрес жүргізіп жатыр. Біз әділ және тұрақты бейбітшілікке қол жеткізу үшін барлық күш-жігерімізді жұмсауымыз керек. Латвия Украинаны қолдайды деген болатын. Көріп отқандарыңыздай, тіпті Еуропаның түкпіріндегі Испанияға дейін, мына жақта Франция, Польша, Латвия, Литва, Еурокомиссия басшылығының барлығы дерлік Украинаның жағына шықты. Енді бұлар Америкадан қайыр болмасын түсінген сияқты. Енді Еуропа Америкасыз бірігуге кірісті, Ресейдің агрессиясына қарсы. Олардың барлығы дерлік Путинді агрессор деп атады, және Украина бұл соғыста әділдік Украинаның жағында, және Украина өз тәуелсіздік үшін күресіп жатыр деді. Ал кешегі 28 ақпандағы Ақ үйде болған үлкен саяси ойынды бұлар масқара деп мәлімдеді. Трамп әкімшілігі
бұдан кейін Еуропамен де арасы талқындайтын сияқты. Тек Украинамен ғана емес, Еуропамен де. Өйткені білесіздер, Еуропа мен Трамптың арасындағы байланыстың әлсірегенін Трамп билік басына келгеннен бастап анық байқала бастаған еді. Ал енді Зеленскийдің Ақ үйді тастап шығуы және Америка тараптың енді көмек беруден бас тартуы одан әрі алшақтатып жіберді. Бұл кезге дейін бір одақ сияқты көрінген Еуропа мен Американың арасындағы салқындықтың ең жаңағыдай шиеленіскен тұсын осыдан байқауға болады. Еуропа көшбасшылары Трампты масқаралап жатыр. Енді Еуропа түсінген сияқты. Тек өзіміз күш біріктірсек қана Ресейдің агрессиясын тоқтата аламыз. Себебі Ұлыбританияның басшысы мәлімдеген болатын, үкімет басшысы. Қажет болса қаржылай көмек береміз, қажет болса әскери де көмек беруге дайынбыз деген еді. Демек, Еуропаны алдағы уақыттары үлкен әскери, саяси, экономикалық үлкен Украинамен серіктестік күтіп тұрған сияқты. Өйткені мына елдердің басшыларының жасаған мәлімдемесі бұл жай ғана мәлімдеме емес, себебі бұлар қандай да бір саясаттанушы не болмаса осы саясат талдап отырған адамдар емес, бұлар тұтасты мемлекетті басқарып отырған адамдар. Және олардың айтылған сөзі атылған оқ. Демек, олардың айтқан мәлімдемелерінен кейін бұлар үлкен бір саяси қадам жасағалы отыр, біріге отырып. Бірақ бұл жолы бірігу Америкасыз өтеді.